41-ші жыл. Аса қиын жыл болды. Елімізге тұтқиылдан басып кірген жауға төтеп беру оңай болмады. Бірақ біз шегіні туралы ешқашан ойлаған емеспіз. Кеудемізді оққа төседік, алаулап от кештік. Туған жер үшін шайқастық. Кіндік кескен ауылды, жүрекке жақын бауырды, жаудан қорғағымыз келді. Дәулет Амалов, сапер. Менің әкем 41-ші жылы соғысқа аттанғандардың алдыңғы толқынымен кетті. Майданда саперлық рота құрамында жаумен айқасты. Жауға қарсы жолдар мен көпірлерді миналап, жаудың түрлі басқыншылық әрекеттеріне барынша кедергі жасап отырды. 44-ші жылдың сәуірінде Харков пен Днепропетровск үшін болған шайқастар кезінде совет әскерлерінің алдыңғы шебі өту үшін жолды жау миналарынан тазартып жатқанда, тұтқиылдан шабуыл жасаған неміс танкілеріне тойтарыс беру керек болады. Бұл іске саперлар ротасы дереу жұмылдырылады. Бір кезде неміс танкісі жасырынып барып өзіне гранат лақтырмақ болған әкемді байқап қойып, оны жаншып өтеді. Өлдіге саналған сапер жарақаттанып жатса да, танкінің соңынан гранат лақтырып, жаудың көзін жояды. Сол ұрыстан ауыр жарақат алған асыл әкем қатты контузиялып, өмір бақи есту қабілетінен айырылады. Сөйтіп, жыл соңында денсаулығына байланысты демобилизацияланады. Қойшыбай Амалов, Дәулет Амаловтың ұлы, Кентау қаласы.